Ал Бразилияда президенттік сайлаудың екінші кезеңі өтетін болды. Мемлекеттің ендігі басшысының аты жөні 26 қазанда жария етілмек. Оңтүстік Америкалық елдің жоғарғы сайлау трибуналының мәліметтері бойынша жексенбіде өткен сайлаудағы электронды бюллетендердің 98% есептегеннен кейін қазіргі президент Еңбекшілер партиясының атынан түскен Дилма Русефтің 41,39 дауыс жинағаны анықталды. Екінші орында тұрған бұрынғы сенатор социал-демократия партиясы додаға қосқан ISU Невисті сайлаушылардың 34,78% қолдаған. Сайлаудың бірінші кезеңінде әртүрлі бұзақылықтар үшін 248 адам қамауға алынған. Олардың 22-сі сайлаушылардың дауысын сатып алмақ болған. Қоғамдық пікірді білмек болып алдын ала жүргізілген барлық сауалнама қорытындысы екінші кезеңде Дилма Русеф айқын жеңіске жетеді деген болжамды қуаттап отыр. Сарапшылардың пікірінше жаңа президентті алда қиын кезең күтіп тұр. Себебі ол Бразилияның әлсіре бастаған ұлттық экономикасының дамуын жеделдетіп, денсаулық сақтау және білім беру саласындағы қордаланған мәселелерді шешуі тиіс.